Астанада сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғын үй бағдарламасы бойынша құжаттарды қабылдау басталды. Баспанаға өтінімді көп балалы отбасылар мен халықтың әлеуметтік осал топ өкілдері бере алады. Алайда үміткерлер қалалық коммуналдық тұрғын үй қорынан баспана кезегінде тұруы шарт. Құжаттарды қабылдау 1998-ге дейін қатысу.жылфонд.кз портал арқылы электронды түрде жүргізіледі. Қатысуға өтінім бергендерді іріктеу кезінде кезекте тұрған мерзіміне басымдық беріледі. Сосын отбасының құрамы ескеріледі. Бұл жолы баспанаға мұқтаж жандарға арнап сатып алу құқығынсыз жалға беруге 960 пәтер қарастырылған.